Сәлем, достар, қалайсыздар? Менің Пиндуодуодан асыға күткен заказым келді. Пиндуодуодан мишка заказ берген едім, мишкам келді. Пиндуодуода бұл мишканың бағасы 4000 теңге. Қазақстанға дейін доставкасына 2500 теңгедей төледім. Осы упаковкасымен бірге примерно 1 килограммдай болып шықты. Сонда келуімен бірге мен 6000 теңгеге алдым. Бізде мындай мишкалар өте қымбат тұрады. Сіздерге бір бизнес идея айтайын ба? Пиндуодуодан осындай мишканы, басқа да персонаждарды алдырып, прокатқа беріп, табыс табуға болады. Қазір көптеген адамдар балдарының, туысқандарының туған күндеріне ұмытылмастай кеш ұйымдастыру үшін осындай сияқты персонаждарды прокатқа алады. Пиндуодуода барлық размерлері болады. Мен өзіме S размерін алып едім, маған размері дәл болды. Мишка маған қатты ұнады, балдарым да қуанып, мәз болып қалды. Сіздерге менің видеом ұнаса, маған лайк басып, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.